Павлодарда жабық фермерлік базары мен олимпиадалық резервті даярлау орталығы ашылады. Аймақ басшысы мемлекеттік бюджет және несие қаражаты есебінен салынып жатқан нысандардың құрылысын тексерді. Әбілқайыр Сқақов мердігерлерге құрылыс монтаж жұмыстарын сапалы әрі мерзімінде аяқтауды тапсырды. Әбілқайыр Сқақов солтүстік өнеркәсіп аймағын аралау барысында осы жылдың мамыр айында ашылған Қазпром Безопасность ПВ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Серіктестік өнеркәсіп және ауыл шаруашылығы секторы кәсіпорындары үшін түрлі жабдықтар, аппараттар, металл конструкциялар шығарады. Очень большое количество деталей, в основном вот именно из металла изделий, мы закупаем из-за рубежа. Они, в принципе, не такой сложный. Сложность не такой высокой сложности, да? И вот нужно составить перечень той продукции, которая регулярно выходит из строя в рамках капремонта, да, теплоэнергетики, железнодорожного машиностроения, в целом, я не знаю, всех наших крупных гигантов, нефтехимической и всех других, и расплавно, алюминиев. Посмотреть, составить то, что мы завозим, но оно несложное с точки зрения его локализации у нас в Казахстане. И, в принципе, вывесить это, разместить и поработать в предприятии. Допустим, вот здесь инициатива есть, мы видим, если есть здесь конструкторское бюро, если есть здесь уже лаборатория своя, и они могут уже приспосабливать, здесь приземляют какие-то вещи, да, вот под потребности рынка. Өңір башысы Спорт Сити шағын аудандағы олимпиадалық резервті даярлау орталының құрылысымен де танысты. Қазір мұнда әрлеу жұмыстары мен ғимаратты шыналау жүріп жатыр. Орталықта спортшылар әр түрлі жекпе-жек және олимпиадалық спорттың басқа да түрлері бойынша жаттығулар өткізеді. Здесь борцовский, да, здесь? Да, у нас здесь контактный вид спорта будет. Два зала. Один для ударных, другой для борцовских. Орталыққа мыңдаған көрермен сияды. Бұл халықаралық жарыстарды өткізуге мүмкіндік береді. Облыс әкімі орталықтың құрылысын республика күні мерекесіне орай аяқтауды тапсырды. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы маңындағы фермерлік базар 100 сауда орнына шақталған. Оның аумағында 1000 шаршы метр салқын сақтау қоймасы бар. Қазір базарға трамваймен жетуге болады. Болашақта автобус бағытын іске қосу жоспарланып отыр. Сатып алушыларға ыңғайлы болу үшін 30 орындық тұрақ құрылды. Өңір басшысы автотұрақ аумағын дегенде 200 көлікке кеңейтуді тапсырды. Через 10 дней появился четкий план запуска. Не то, что это мы пришли на строительный объект. Эта строительная часть, она закончится. Мне нужна строительная часть, торговая часть, управленческая часть теперь и окружающая инфраструктура, доступ для жителей. Это парковки, это освещение, это все вот эти вопросы, связанные с... Как человек пришел сюда сразу же и мог зайти, отовариться, уехать, сказать спасибо. Стекломир жауапкершілігі шектеулі серіктестігі шыны өндірісін іске қосты. Зауыт тәулігіне 4000-ға жуық шыны пакеттерін өндіріп, оларды таяу шетелдерге жеткізеді. Зауыт бизнестің жол картасы 2025 аясында 2 миллиард теңгеден астам пайыздық мөлшерлемені субсидиялау түрінде мемлекеттік қолдауға ие болды. Өткен жылы қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында кәсіпорын 3,7 миллиард теңге сомаға қаржыландырылды. Кәсіпорынның еңбек ұжымы жыл сайын өсіп келеді. 2 жыл бұрын мұнда 270 адам жұмыс істесе, қазір 468 қызметкер еңбек етеді. Зауыт директоры оларға білікті жұмысшылар жетіспейтінін айтты. Так называемый целевой заказ, когда сам работодатель говорит, мне нужно вот столько специалистов. Сейчас у вузов, у колледжей появилась полная автономия формировать образовательную программу. То есть это не та программа. Я вот понял. Если нужно вас, пожалуйста, вы говорите, мне нужно условно под будущий инвестпроект, под будущую мощность 20-30 человек вот таких. Я предлагаю такую-то программу. Пожалуйста, давайте разместим его заказ. Они под нее подбирают специалистов, работают с абитуриентами. Пожалуйста. Жұмыс сапары соңында өңір басшысы доктор Рау стоматологиялық клиникасының қызметімен танысты. Клиниканың негізін қалаушы Рауан Баймамыров жас халық ертіс бағдарламасы бойынша 13 миллион теңгеге кепілсіз несие алғанын хабарлады. Осы қаражатқа кәсіпкер заманауи жабдықтар сатып алып, стоматология жұмысын қайта құрды. Қуандықтан Абас, Ертіс ақпарат.